Альберт Павлович, біздің бүгінгі депутаттық сауалымыз Қазақстан Халық партиясы және де инклюзивтік депутаттық топтың атынан туризм және спорт министрлігіне жолданады, Атырау әкіміне жолданады және де бас прокурорға жолданады. Құрметті Ермек Боранбайұлы, сіз өзіңіз білетіндей, біздің пара спортшылар осы жолы 11-ші орынға тұрақтады. 8 алтын мен 12 күміс пен 21 қоламен. Бірақ әлі күнге дейін мүгедектігі бар азаматтар, оның ішінде пара спортшылар, оның ішінде сурда спортшылар әлі күнге дейін дискриминацияға ұшырауда. Қандай дейсіз ғой? Бөлінген соңғы 4 жылда ақшасы 8 миллиард, ал мүгедектігі жоқ азаматтарға 300 миллиардтан аса ақша бөлінген. Бұл дискриминация деп есептейміз спорттағы. Және де бізге айтады, ғимараттар, әлеуметтік ғимараттар барлық адамдарға жақсы жасалған деп 40% келтіретін ұлттық бағдарламада. Бірақ ол 40%-ға келмейді. Не үшін? Мұна Атыраудағы жазғы демалыс кезінде қараған кезде Атыраудағы спорт кеніші мүлдем әлі күнге дейін тапсырылмаған. 3 жыл бойы бұл спорт кенішісі әлі күнге дейін спортшыларға берілмеген. Ақшасы бөлінген, 30 ғана пайызы жасалған, бірақ кетіп қалған. Ал келесі ең зорғысы осы пара Азиядағы 4-ші спортқа бөлінген ақша келмеген. Мына коляскадағы бар теннисте ойнайтын азаматтарға. Не үшін? Олар өздерінің коляскаларын жалға алған. Қазақтың туын жалға алып көтерген. Ал одан кейін келесі ең үлкен мәселе, мына пара спорт, хоккей спортындағы азаматтар әлі күнге дейін мәселесі шешілмеген. Қазақтың туын жоғарғы деңгейде көтеруде. Осы соң Астанада үлкен спорт кешенінде үлкен мероприятиясын өткізген әлемдік деңгейде. Бірақ әлі күнге дейін олардың спортшылардың мәселесі шешілмеген. Өз басым айтатын болсам, мен де кәсіби спортшымын, мен де пара велоспорттан қазақтың туын көтеруге ат салыстым. Бірақ біздің де әлі пара спортшылардың осы ішіндегі велосипедтердің мәселесі шешілмеген. Біз өзіміз спортшылар болып, және де спонсорлар болып, өзіміздің велосипедімізді, туристік велосипедімізді сатып алып, өзіміздің ақшамызға барып, қазақтың туын көтердік. Бұл тұрып жатқан үлкен дискриминация деп есептейміз. Өзімнің депутаттық мәртебемді пайдаланып, әртүрлі азаматтарға, осы спорт азаматтарға айтқанның өзінде де біздің әлі күнге дейін басқа да спортшылардың мәселесі шешілмеген. Осыған байланысты біздің осы жерде 8 мәселемізді айтып отырмыз. Ол мына Атыраудағы спорт кешенінің мәселесін шешу, одан кейін мына жастарға спорт кешенін дұрыстау, одан кейін ең үлкен мәселеміз басқа да спорттадағы мына біздің пара спорт, сурда спорттың омбудсмені болсын деп есептейміз, және де уақыт келді деп есептейміз. Осы пара спортшылардың бөлек комитеті болсын деп сұраймыз.